Арман алыс сонау көк жиектегі қандай ғажап Алланың сиеткені. Жерге түсер шуағы ұжымақтың тұрысталса пенденің ниеттері. Армардақтағайын мүбәрәк болған жұманың ырыс берекесімен игі жақсылықтары сізбен бізге болғай. Түл арнаның тікелей эфирінде қайырлы күн Қызылорда ақпараттанды хабары. Бүгін біздің теле мәзірде айшықты ақпарат, әуезді ән мәртебелі меймандармен сүбелі сұхбатта бар. Ал дәл қазір бізде өздеріңізге арналған ән тартуымыз бар. Қабыл алыңыздар, арна қосылып болсын. Біз тікелей эфирдеміз, арнаға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, орта толсын дейміз. Әдетте қазекем түскі ас ішіп отырып, яки кешқұрым тамақтанып отырғанда теледидар қараушы еді ғой. Дәл қазір біздің де осында теле көрермендеріміз болса, экран алдына жақсылап жайғасыңыздар, келесі бейне ақпаратымыз сіздерге арналады. Диетологтар ас қорыту жүйесімен асқазанға зиян келтіргісі келмейтіндерге тамақтанғаннан кейін жасауға болмайтын қимыл қозғалыстардың тізімін тізбектеп берді. Ал бұл тізімді көрсеңіз сіздің де таңданарыңыз анық, өйткені біз бен сіздің ас ішу әдебіміз әлгі диетологтар айтқан келеғар істерден тұрады екен. Сонымен мамандар не дейді, сюжет көрейік.
Тамақтанғаннан кейін бірден душ қабылдауға болмайды. Ас ішіп болғаннан кейін асқазанға қан барып, ол ас қорытуға көмектеседі. Ал дәл осы сәтте душқа барсаңыз, дене температурасы өзгеріп, қан теріге ағып кетуі мүмкін. Бұл ас қорытудың бұзылуына, баяулауына әкеледі. Белсенді жаттығулардан аулақ болыңыз. Егер сіз тамақтанғаннан кейін жүгіруді, жылдам жүруді бастасаңыз, бұл жүрек айнуын, іштің ауырсынуын тудыруы мүмкін. Тамақтанғаннан кейін бірден диванға жатпаңыз. Бұл ас қорыту шырындарының көтерілуіне әкеледі. Сонымен қатар түскі немесе кешкі астан кейін бірден ұйықтамаңыз. Бұл жағдайда барлық метаболикалық процестер баяулайды. Нәтижесінде калория майға айналуы мүмкін. Ал түстен кейінгі ұйқы метеоризм мен іш қатуға әкелуі мүмкін. Сондай-ақ тамақтанғаннан кейін бірден ұйықтау жүрек ауруы, атеросклероз, жоғары қан қысым бар адамдар үшін өте қауіпті. Тамақтанғаннан кейін бірден көп су ішпеңіз, оның артық мөлшері асқазан сөлін сұйылтады және ас қорытуды нашарлатады. Алға қарай иілуге байланысты әрекеттерден аулақ болыңыз. Бұл қышқыл рефлюксін тудыруы мүмкін. Жемістерді негізгі тамақтанғаннан кейін бірден жеуге болмайды. Бұл қоректік заттардың сіңуін нашарлатуы мүмкін. Жемістерді таңғы ас пен түскі ас арасында, түскі және кешкі ас арасында жеген дұрыс. Асқазанның қышқылдығы жоғары адамдар үшін түскі немесе кешкі астан кейін қышқыл жемістерді жеу зиян. Жеміс жидектерді десерт ретінде тамақтанғаннан кейін 30 минуттан кейін тұтыныңыз. Тамақтанғаннан кейін шай немесе кофе ішуден аулақ болыңыз. Екеуінің құрамында тағамдағы қоректік заттардың сіңуіне кедергі келтіретін фенолдық қосылыстар бар. Мысалы, егер сіз стейкті сүтсіз кофемен ішсеңіз, темір нашар сіңеді. Ал шайдың pH деңгейі төмен, бұл ақуыздар мен майларды қорыту процесіне теріс әсер етеді. Керісінше, тамақтанғаннан кейін 2 минут белсенді болыңыз. Бұл қант деңгейін қалыпқа келтіреді. Түскі немесе кешкі астан кейін белсенділік таныту маңызды. Десе де мұны спортпен шатастырмау керек. Астан кейін бірден жарты стакан жылы су ішіңіз. Бұл тағамның сіңуіне көмектеседі. Бұл кеңес әсіресе ас қорыту жүйесінде проблемалары бар немесе кешкі уақытта тамақтанатын адамдар үшін жақсы. Ал келесі дерек көлік сатып алуды жоспарлап жүрген жандарға арналады. Айтпағымыз электромобильдер турасында, бірі білсе бірі білмес, бүгіндері жаһан жұрты дизельді, бензинді қозғалтқышы бар көліктерден бас тартып жатыр. Әрине, мұнысы құптарлық іс, бұл адамзаттың табиғатты ластаудан тыйылып, айналамен байланыса өмір сүруге әрекет етіп жатқандығының көрінісі. Десе де, қоршаған ортаны қорғау үшін де қалтаңыз қалың болуы шарт. Себебі электромобильдердің бағасы қарапайым қараша халыққа қол жетімсіз. Ал электротұлпар тізгіндегендер болса, жуырда Қазақстан Республикасының мемлекеттік кірістер комитеті электромобиль салығынан кімдер босатылатындығы туралы мәлімдеген еді. Экранға зер салыңыздар. Қазақстанда жеке тұлғалар жеке пайдалануға арналған электромобильді импорттау кезінде кедендік баждар мен салықтан босатылады. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. Ол үшін жеке тұлға Қазақстан Республикасы азаматы болу керек және оның Қазақстанда тұрғылықты жері болуы шарт. Сондай-ақ хабарламада бұл ретте азаматқа осы электромобильді кедендік тазарту уақытынан бастап 3 жыл ішінде Ресей Федерациясының азаматтығы немесе Ресей Федерациясының тұрақты тұрғылықты жері бар тұлғаларға иелену, пайдалану, билік ету құқығын беруге тыйым салу түріндегі шектеулер қойылады делінген. Азаматтар жолаушыларға арналған кедендік декларацияны тапсыру үшін Қазақстан Республикасы азаматының жеке басын куәландыратын құжатын, сонымен қатар тауарға ілеспе құжаттарды ұсына отырып, кеден бекетінің инспекторына жүгіне алады. Егер автомобиль Қытайдан әкелінетін болса, SMS, DTH, сатып алу келісімшарты немесе инвойс, көлік құралының қауіпсіздігі туралы куәлік, техпаспорты, экспорттық декларациясында құжаттар тізімін жинауы тиіс. Ал оған уақыты болмаған жағдайда кеден өкілдерімен шарт жасасу арқылы олардың қызметін пайдалануға мүмкіндік бар. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметінше заңды тұлғаларға электромобильдерді әкелу кезінде кедендік төлемдерден ғана босату қарастырылған, ал салықтарды төлеу қажет. Бұл ретте мұндай тауарлар шартты түрде шығарылған болып есептеледі және сонымен қатар оларға да Ресей Федерациясы сатуға шектеулер қойылған. Заңды тұлғалар тек дүниежүзілік сауда ұйымының мөлшерлемелері шеңберінде кедендік баждарды төлеуден босатылады. Мұндай шешімді Еуразиялық экономикалық комиссия 2022 жылы 17 наурызда қабылдаған болатын. Әлем назары электрокарларға ауғанда мұхиттың арғы жағындағылар ғарышты бағындыруды жоспарлап жатыр. Қалай десеңіз, Space Perspective компаниясы адамдарды әуе шарымен ғарышқа ұшырмақ ниетте. Қызыға галактика турын ұйымдастырушылар дүйім жұртты әуе кемесі кәндігі қонақ үйден кем түспейді деп сендіргендей. Тіпті онда бөлмелердің өзі санатына қарай сайланып, жайлылығына қарай шектелетін көрінеді. Ендеше, қадірменді көрермен, уақыт көпке созбай, бейнеске кезек берейік.
Америкалық Space Perfective компаниясы Нептун атты капсулада адамдарды ғарышқа жіберуді жоспарлап отыр. Капсула ғарышқа көлемі футбол алаңындай шар арқылы ұшырылады. Компания қауіпсіз және экологиялық таза саяхатты сондай-ақ стратосферадан жердің әдемі көрінісін уәде еткен. Компания қызметкері болса, люкс капсуласында ванна бөлмесі бар және Wi-Fi болады. Ол 8 туристі ғарышқа тасымалдауға арналған. Ұшу ұзақтығы 6 сағат, рейс құны 125 мың доллар. 2024 жылға арналған алғашқы рейске билеттер сатылып қойған, бірақ 2025 жылға дейін әлі де бос орындар бар дейді. Ұшуды теңізден жүзеге асыру жоспарлануда. Ол үшін Space Perspective көлік кемелерін сатып алып, оларды қалқымалы ғарыш айлақтарына айналдырады. Лос-Анджелестегі Edison Shoft офис компаниясының сатып алынды және MC Walker деп аталды. Сондай-ақ Space Perspective компаниясы әскери теңіз ғарыш айлақтары ұшу үшін тамаша жағдай жасайтын жеткізді. Құрлықтағы дәстүрі ағаш айлақтарынан айырмашылығы кемелер ауа райы жақсы аймақтарға жылжи алады. Бұл туристерге жыл бойы күн шыққанда және күн батқанда ғарышқа шығуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар туристер ғарышқа барар және кері қайтар жолда жердің әртүрлі бөліктерін тамашалай алатындай рейстерді әлемнің әр түкпіріне жасауға болатын көрінеді. Жиырма бірінші ғасыр жаһандану заманы деп жатамыз ғой. Расында бүгіндері техниканың тілін түсініп, технологияның тетігін тапқандардың көші алда. Бізде де жаңашыл жандар жоқ емес, керек десеңіз микросхеманың мыңын құрастырып, роботтық қазақша сөйлетіп жүрген жерлестеріміз де бар. Тек мұндай тың идеялы оқымастыларды қолдау қажет. Міне, бәсекеге қабілетті, ұшқыр ойлы, интеллектуалды ұлт тәрбиелеу мақсатында жуырда қаламызда IQ Орда республикалық интеллектуалды байқау өтті. Ал біз өз кезегімізде білгірлер байқау туралы сайысты ұйымдастырушымен сұхбаттассақ дейміз. Таныс болыңыздар. Облыстық жастар ресурстық орталығының ниет санатындағы жастармен жұмыс жасау бөлімінің аға кеңесшісі Бексұлтан Өткелбаев. Бексұлтан, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді интеллектуалды сайыс деп жатырмыз ғой. Бұл енді осы бір сайысқа тоқталайықшы. Жалпы қай жақтан келді, неше команда қатысты, қойылған басты талаптар қандай болды деген секілді. Қайырлы күн. Жалпы сайыс Қызылорда облысының әкімдігінің ұйымдастыруымен жастар орталығының бірлесе ұйымдастыруымен өткізген үлкен республикалық сайыс болды. Сайысқа облыс төңірегінен басқа 5 республикадан, облыстан командалар келді. Олар Өскеменнен, Атыраудан, Алматыдан, Жетісудан деген секілді өздерінің саяқтағы үздік деген командаларын іріктетіп бізге қарай жіберді. Жалпы негізгі шараның негізгі мақсаты жалпы осы жастардың интеллектуалды сайыс, жалпы интеллектін көтеру мақсатында болды. Сайыс 5 кезеңнен тұрды. Жалпы 5 кезең ол әртүрлі тақырыптарға байланысты. Әлем тарихы, Қазақстан тарихы деген секілді денсаулыққа байланысты сұрақтар болды. Жалпы негізгі шараның барысы осы. Ал енді сол сайыстың тапсырмалары қаншалықты қиын болды жалпы? Қатысушылар әлде бір оңай шешіп кетіп жатты ма, немесе бір шынында да әлі де өзінің білім көкжиегін кеңейту керек деген секілді ойларға қалып жатты ма? Әрине, біз осы сырттан басқа өңірден келген жастармен сұхбаттасу барысында сұрағанымыз сұрақтарды біз өзіміз осы жақта құрастырдық. Сұрақтар жалпы өте қиын болды деген тұжырымға келді. Сол жақта сырттан келген қонақтар. Енді сейшінше олар өздерінің біліктілігінің ізденгендігінің арқасында біраз дайындалған сұрақтарға жауап берді. Бұл жерде бір жас ерекшелігі дегендей, немесе бір арнайы талаптар қойылды ғой? Иә, жас ерекшелігі 18 бен 35 жас аралығындағы жастар болу керек болды міндетті. Өйткені сол сұрақ дайындалған сұрақтарда сол аралықтағы жастарға байланысты сұрақтар болып дайындалды. 18-ден төмен жастағы кісілер ол сұрақтарға жауап беруге қабілеттері жетпеуі де мүмкін тұғын.
деген секілді, сонда мақсатпен сол 18-35 жас аралығын жастар таңдалып алынды. Демек, қойылған сауалдарда осы бір 18-35 жастағы аралығындағы жандардың өмірімен, яғни тығыз байланыстырылып қойылды ғой, демек. Осы қазіргі өзіміздің замандастарымызбен сол кісілер жауап бере алады ау деген секілді дүниелермен сұрақтар таңдалып алынды. Яғни 21-ші ғасырдың сұрақтары қойылды десеңші. Әрине, ол біз 20-35 жастан асып кеткен үлкен кісілер ол сұрақтарға жауап бере алмауы мүмкін. Ол дайындалған сұрақтарға, себебі дәл қазіргі болып жатқан технологияларға байланысты сұрақтар да қойылды ол жерде. Енді интеллектуалды сайыс, яғни білімділер бәйгесі деп жатамыз. Білуімше, осы жастар орталығында болсын, немесе бір мектеп, колледж қабырғаларында болсын, көптеп өткізіліп тұрады. IQ. Жалпы облыс төңірегінде, республика көлемінде IQ осы сайысы қазіргі таңда үлкен белең алу үстінде, жалпы аудандық, облыстық деген секілді. Әрине, жастар орталығында да бұған дейін бірнеше рет ұйымдастырылды, бірақ осы соңғы сайыс республикалық деңгейде болып ұйымдастырылды. Әрине, ол жыл басынан жасалып келе жатқан шаралардың осы республикалық соңғы қорытындысы есебін жасалды десек болады. Енді алдағы уақытта жалпы қолдау тауып жатса, алдағы уақытта да қайтадан осы шараны ұйымдастыруға ниеттіміз, әрине, қолдау тауып жатса. Осы қолдау демекші. Енді әрине білеміз, Алматы, Астана, Шымкент секілді ірі мегаполистерде жалпы қазіргі таңда 21-ші ғасырдың жаһандану заманының көшіне ілесіп келеді. Өйткені онда осындай оқымыстыларды немесе өнертапқыштарды мен өзімнің тәжірибемнен білемін, ол жақта өте жақсы қолдайды. Яғни қаражатын құяды, немесе өзге елдерге тәжірибе алуға осындай үлкен жағдайлар жасап қояды. Ал біздегі оқушылар болсын, өнертапқыштар болсын, осындай жағдай жасалып жатыр ма қазір? Әрине, жалпы көп деген қолдаулар не қылып жатыр. Жалпы кез келген сала бойынша да, мысалы, оқушыларға қолдау көрсетілу керек болады, мысалы, оқушылар үйі бар. Мысалы, қазіргі таңда дамыған заман ғой, IT технологиялар бойынша өз-өзін дамытқысы келетін болса, жастар орталығының ішінде IT парк деген бар, сол жаққа келіп өзінің біліктілігін арттырса болады деген секілді. Жалпы осы облыс төңірегінің жастардың біліктілігі деп айтса, кешегі болған республикалық сайыста Қазалы ауданы бірінші орынды алды, одан кейін Жалағаш ауданы екінші орынды алды, үшінші орынды Алматыдан келген қонақтарымыз алды. Осы жалпы облыстың жастарының біліктілігі де осы жерде сәлде болса да көрінді ғой деп ойлаймын. Енді бұл жерде қазақта керемет сөз бар ғой, жеңілген жұдырыққа тоймайды деген секілді. Сол секілді енді біздің өзіміздің жерінде өтіп тұрғаннан кейін, өзіміздің жергілікті екі команда алғашқы екі орынды бөлісіп алғаннан кейін қонақтардың тарапынан бір пікір болған жоқ па? Енді бұл жерде сұрақтарын алып беріп дайындап қою мүмкін деген секілді. Ондай нелер болған жоқ. Жалпы жүргізу барысында өз ішінен осы комиссия мүшесі тағайындалды. Сол комиссия мүшесі әрбір дайын қойылып отқан сұрақтарға, әрбір команданың жауап беріп отқан жауаптарына жіті қарап отырды. Бір-екі командалар жалпы күдік туғызып, сол командалар шамалы бақылауға алынды, но дегенмен де шара өзінің деңгейінде, өте әділ деңгейде өтті. Сырттан келген командалар дән риза болды. Жалпы әділ өткеніне басқасына да және де осы үш орыннан бөлек 6 номинациялар берілді. Жалпы орынға лайықты, бірақ сәл очкосы есебі жетпей қалған кісілерге номинациялар берілді. Ынталандыру сыйлықтар берілді. Қателеспесем, 20 команда қатысты. Иә, 20 команда қатысты. Оның 5-і республикадан келді, 7-і аудандардан, қалғандары осы қаланың мектептерден қатысты. Жалпы жастар орталығы, басқа да қалалық жастар орталығы бар, сол жақтан қатысты деген секілді. 20 команда қатысты. Әуелі олар іріктелді, сонан соң жеребе тартылды ма, әлде қалай болды? Жоқ, біз әртүрлі республикалық деңгейдегі аудандарға біз ұсыныс жібердік. Жалпы осындай республикалық IT орда бағдарламасы өтеді, жобасы өтеді деген секілді. Сосын олар өздерінің ішкі іріктеулерін жасап, бізге өздерінің өтінімдерін жіберді. Яғни сұрыпталып, мыңнан ұза жауап келгендер қатысқан екен ғой. Ал дәл осындай типтегі, яғни интеллектуалды сайыстар бар, немесе білім бәйгелерін ұйымдастыру қатысушыларға не береді? Жалпы енді қатысушыларға бұл жерде, мысалы,
Әр ол жердегі 5 түрлі сайыс болды. Әр қайсы әр түрлі деңгейдегі сұрақтар. Мысалы, біреуі тарихтан келді, біреуі әдебиеттен келді, біреуі IT саласы бойынша келді, біреуі бұрынғы заман туралы сұрақтар келді деген секілді. Бұл жерде әр бір кез келген қатысушы кез келген тақырыпты тереңнен зерделеп, ол әр түрлі деңгейдегі сұрақтар келіп қалуы мүмкін. Сол үшін жалпы іздену мақсатында бұл IQ орда деген жалпы сол мақсатта не қылды. IQ орда білім бәйгесі. Білім бәйгесі. Иә. Оған өзіңіз айтып өттіңіз ғой, 18 бен 35 жас аралығындағы. Енді олардың арасында қатысушылардың қанша пайыз десек болады жастар? Жалпы жастар категориясы 14 пен 20 35 жас аралығында жастар есептеледі. Толықтай 100 жас қатысты. Әр командада 5 жастан 20 команда қатысты. Толықтай 100 жас қатысты оған. 18 бен 35 жас аралығындағы. Барлығы сол стандартқа категорияға сәйкес келетін. Сол іріктеуде көрсетілді. Жалпы барлығы тексеріліп, солайына қатыстырылды. Ал осыған дейін аудан көлемінде немесе осы облыстың төңірегін қамтып жүрген IQ орда енді биыл осы жуырда ғана алғаш рет республикалық көлемде, яғни ел төңірегін қамтып өтті. Қандай әсер алдыңыздар? Әлде де бір әттеген-ай деген тұстары болды ма? Осы бір шетіне жұмыс жасау керек екен деген секілді. Жалпы әттеген-ай деген тұстары тек толық республикадан барлық жіберген өтінімдерімізге қолдау таппағандығы, тек 5 өңірден ғана келді республикалық сайысқа. Алдағы уақытта енді ұйымдастырылған жағдайда толықтай дерлік басқа өңірлердің толық 20 өңірдің барлығын қамтығымыз келеді әрине. Басқа ұйымдастыру барысынан басқа да нәрселерден әттегенай деген нелер жоқ, тек осы командалардың тек белсенділігі сәл төмендеу болды басқа сырт өңірден келуге. Ал енді тақырыптан ауытқып кішкене өзіңізге тоқталайықшы, өзіңізде осындай білім бәйгелеріне қатысып тұрасыз ба? Көп емес. Кезінде мектеп оқып жүрген кездерде, сол кездерде қатысқанбыз, қазіргі таңда тек осы ұйымдастыру жұмыстары сондай жұмыстарда. Ал дегенмен осы ұйымдастырып жүргеннің өзінде бір өзге өңірлерге барып, мәселен Алматы, Астана деген секілді ол жақтағы республикалық сайыстарды көріп, ондағы қолданған енді тәжірибе дейміз, схема дейміз, соны Қызылордаға келіп бір тәжірибеден өткізу жалпы жоспарда бар ма? Әрине, алдағы уақыттарда осы кешегі өткен IQ орда сайысында да сол сырттан көрген нелер бағдарламамыз бойынша сол бойынша жүргіздік. Сұрақтар дайындау барысында бір сұрақты дайындау барысында әрине ұзақ уақыт өтеді. Ол кез келген ол жерге сұрақты қоя алмаймыз. Тек іріктеп, таңдап, ішінен іріктелген сұрақтарды ғана алдық. Жалпы сырттан алған тәжірибелеріміз сол сұрақ дайындау барысында деген болды. Ал алдағы уақытта осы IQ орда интеллектуалды байқауының бір ауқымын одан сайын арттырып, өзіңіз айтып отқан бір осы жолы кеткен олқылықтың орнын толтырып, бір барлық өңірден қолдау тауып, осы 20 облысты қамтып, осындай бір үлкен дәрежеге жеткізу жоспарда бар ма? Әлде бұдан бөлек бұның орнын басатында жобалар қарастырылып жатыр ма? Әрине, осы қазіргі енді жыл аяғына таман осы барлық келесі жылға алға жоспарларымызды дайындап әзірлеп жатырмыз. Сол келер жылдың ортасына таман Алла бұйыртса, қолдау тауып жатса, неге жасамасқа деген ғой. Жасау керек, жасаймыз Алла бұйыртса. Ал міне қолдау демекші, дәл қазір біздің экран алдына жайғасқан жандар болатын болса, міне осы қолдау сұрап, жастарымызды осы бір білім бәйгесіне ерекше белсенділік танытуға шақырамын десеңіз мархабат. Дәл қазір камералар сізге жұмыс жасап тұр. Әрине, алдағы уақыттарда біздің жастар орталығында ұйымдастырылып жатқан әртүрлі деңгейдегі шараларға сіздерді шақырамыз. Жастар орталығы сол жағалауда орналасқан. Келіңіздер, көріңіздер, белсенділік танытыңыздар. Тек ауқымдарыңызды кеңінен жайып, өз біліктіліктеріңізді арттырыңыздар. Қазір шынында да осы 21-ші ғасырда білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады дейтінің нағыз көрінісі тауып жатыр ғой. Бексұлтан, сізге студиямызға келіп, осындай сұхбат құрғаныңызға, осындай интеллектуалды байқаудың қыр-сырын ашып бергеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңызға береке берсін дейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Сіздерге де рахмет.
Әуезденнің ырғағымен хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біздің шығармашылық топ барша көрермендер назарына пайдалы ақпаратпен керек кеңестер ұсынып келеді. Бүгінде редакциямыз бұл үрдістен таймай тағы бір маңызды мағлұматты әзірлеген еді. Бұл жолы атаулы әлеуметтік көмек кімдерге тағайындалады деген тақырыпта ақпарат жинап, бұқара білуі тиіс тетіктерін тілге тиек еткен екен. Ал қазір әлеуметке көрсетілетін көмек турасында әріптесім әзірлеген бейнесюжет тамашалайық. 2022 жылға 1 қарашаға дейін 135.800 отбасындағы 699.100 адамға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Биыл осы мақсатта бюджеттен 64.15 миллиард теңге бөлінді. Атаулы әлеуметтік көмек отбасының әрбір мүшесіне жан басына шаққандағы орташа табысы өңірлік ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70%-нан төмен азаматтарға тағайындалады. Бұдан басқа атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа тетігін іске асыру шеңберінде еліміздің барлық өңірінде табысы аз отбасылардың мектеп жаста дейінгі балаларын кепілдік берілген әлеуметтік топтамамен қамтамасыз ету бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Демек 2022 жылға 1 қарашадағы атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарындағы 1 жастан 6 жасқа дейінгі 191.400 балаға азық-түлік және тұрмыстық емес жиынтығы түрінде әлеуметтік топтама тағайындалмақ.
Айта кетейік, биыл қаңтар айындағы төтенше жағдай режиміне байланысты 2021 жылдың 4-90-да атаулы әлеуметтік көмек алған азаматтарға төлемдер 2022 жылдың 1-90-да автомат түрде ұзартылған еді. Бұл ретте жаңа атаулы көмек алушыларға электронды үкімет порталы арқылы атаулы әлеуметтік көмек тағайындауға өтініш беру мүмкіндігі берілген болатын. Ал қазіргі уақытта қазақстандықтар атаулы әлеуметтік көмек тағайындауға өтінішті тұрғылықты жері бойынша жұмыспен қамту орталығында сонымен қатар egov.kz электронды үкімет порталы арқылы бере алады. Сонымен қатар елімізде тағы да екі әлеуметтік төлемнің мөлшері артады. Үкімет 2023 жылы 1 қаңтардан бастап мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдердің мөлшерін арттыру туралы қаулыны қабылдады. Бұл туралы премьер-министрдің ресми сайтында жарияланды. Бүгінде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлемнің 5 түрі беріледі. Олар асыраушысынан айырылу, жүктілікпен босану, жұмыссыз қалу, бала күту мен еңбекке қабілеттіліктен айырылу. Соның ішінде екі төлемнің мөлшері келесі жылда бастап артады. 2023 жылғы 1 қаңтарға дейін мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан еңбек ету қабілетінен айырылу және асыраушысынан айырылу жағдайларына тағайындалған әлеуметтік төлемдердің мөлшерін 2023 жылы 1 қаңтардан бастап 8.5%-ға артады делінген үкімет қаулысында. Құжат 2023 жылы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енгізілмек. Керек деректен соң хабарымызды қызық мағлұматпен жалғаймыз. Жер бетіндегі ең алғашқы қонақ үй біздің эрамызға дейінгі 18-ші ғасырда пайда болыпты. Ал күні бүгінге дейін жеткен ең көне қонақ жай Жапонияда. Оның 705 жылдық тарихы бар. Әлемнің ең биік қонақ үйінің ұзындығы 356,33 метрді құрайды. Бүгіндері қонақ үйдің түр-түрі бар, ал біз айтқалы отырған қонақ үйдің тарихаты тым бөлек. Челси қонақ үйі Нью-Йорк қаласындағы ең атақты қонақ үйлердің бірі. Кезінде оған жазушы Марк Твен, философ Жан-Поль Сартр, француз әншісі Эдит Пиаф, суретші Марк Ротко, қылқалам шебері Фрида Кало, режиссер Стэнли Кубрик, музыкант Ник Кейв сынды атақты адамдар тоқтап, бөлмеге тапсырыс беретін богеманың мекені болған екен. Осыған байланысты Челси қонақ үйін Америкалық мәдениет мұражайы деп те атайды. Ол 1977 жылы ақш тарихи орындары тізіміне еніп, мұндай категорияға өткен алғашқы қонақ үй болды. Бұл жерде жөні бөлек жұлдызды тұлғалардың жолы тоғысып жататын болған. Америкада Хемингуэй толқынының атағы бәсеңдеген шақта әдебиет олимпына келген Beat Generation проза бағытының негізін қалаған Джек Керуак ең атақты жолда деп аталатын туындысын осы қонақ үйдегі бөлмесінде отырып жазған екен. Архитектуралық нысанға қатысты мұндай естеліктер өте көп. Қонақ үйдің қазіргі жағдайына келетін болсақ, ол әлде қашан жабылған, қонақ қабылдамайды. Челси соңғы қонағын 2011 жылы 1 тамыз күні тіркеген екен. Бір қызығы, 2018 жылы Гуэрнесис аукцион компаниясы қонақ үйдің 55 есігін аса бағалы дүние ретінде сатылымға шығарды. Олар кезінде Энди Уорхол, Джек Керуак, Джексон Поллок, Дженнис Джоплин мен Боб Дилан сынды ұлы тұлғалар жиі тоқтаған бөлмелердің есіктері болып шықты. Оларды Джим Джордж есімді азамат өткізген, ал қонақ үй орналасқан нысанға реконструкция жұмысын жүргізуді қолға алған жаңа иесі барлық тұрғындарды қуып шығып, ескі есік терезелерді қоқысқа тастаған. Джим Джордж болса, қонақ үйдің есіктерін сақтап қалуға тырыстым. Олар Челсиде өткен керемет күндердің көзіндей. Мен отельді қатты жақсы көрем дейді. Қонақ үйге деген қимастығының арқасында Джимми Хендрикс, Боб Марли, Джон Бон Джови, Джонни Митчелл, Мадонна, Игги Поп, Дилан Томас, Теннесси Уильямс, Марк Твен, Хамфри Багарта мен Лиам Нисон тұрған бөлмелердің есіктерін құтқарып қалған екен. Бүгінде ескі Челсидің мекен жайы 6-шы және 8-ші авеню қиылысындағы 23-ші көшеде Манхэттеннің Челси кварталында орналасқан. 1884 жылғы қызыл кірпіштен салынған 13 қабатты ғимарат. Сонымен бірге қонақ үйде түрлі тарихи оқиғалар таңбаланған. Мәселен, 2008 жылы Кан кинофестивалінде Абель Феррараның «Челси» атты деректі фильмінің тұсаукесері болды. 1912 жылы «Титаник» оқиғасынан тірі қалғандар осында орналастырылған екен. Ақын Дилан Томас Челсидегі 205-ші бөлмеде қайтыс болған. Соңғы сапарына осынан аттанғандар қатарында «Құр өткен уикенд» атты бестселлер авторы Чарльз Джексон да бар. Қонақ үй туралы ән де жазылған. Леонард Коэн «Челси Хотел No. 2» балладасын жазса, Джонни Митчелдің «Челси Монинг» дейтін әні бар. Режиссер Милош Фарман Чехословакиядан эмиграция жасаған алғашқы жылдарында осында тұрған. Суретші Эльфаус Коулда 112 жасына дейін осында тұрып, соңғы сапарына Челсиден аттанған. Қадірмен көрермен, осынау қызықты деректен соң назарларыңызға әсем ән ұсынамыз. Сонан соң мейманжайымызға жайғасқан қонақтарымызбен сүбелі сұхбат өрбітетін боламыз.
ғашығымдай сүйем сені, арманымдай адал. Алатаудай күнең сені, гүл алматым, гүл алматым. Сол көктем жайнасын ол гүлі, сайнасын. Ғашығымдай сүйем сені, арманымдай адал. Алатаудай күнең сені, гүл алматым, гүл алматым. Сол көктем жайнасын ол гүлі, сайрасын. Ғашығымдай сүйем сені, арманымдай адал. Алатаудай күнең сені, гүл алматым, гүл алматым. Сол көктем жайнасын ол гүлі, сайрасын. Біз тікелей эфирдеміз, қадірменді көрермендер, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Театр көрермендеріне Ақжолтай Ақпар күні ертең театр сахнасында той. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Айгүл Иманбаеваның АИ театры Сыр елінде қойылым қояды. Әрине жерімізге жұлдызды ұжым келіп жатқанда біз театрдың шығармашылық тобын студиямыздың мәртебелі мейманы етуді жөн көрдік. Ендеше таныс болыңыздар. АИ театрының әртістері Әмірхан Оразбақ, Анель Төлегенова және Сырым Есенғалиев. Студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Сыр еліне қош келіп жатырсыздар. Қателеспесем, бұл сіздердің осы Қызылордаға алғаш келулеріңіз ғой? Иә, алғаш келдім. Енді қалай қарсы алып жатыр? Күшті. Әдемі, мен өзім Қызылордан болғандықтан, өзім балалардың көңіліне тимейтіндей етіп күтіп алып, дастархан дайын жайып беріп, солай. Яғни осы Қызылордалық екеніңізді білдіріп, қонақ жайыңызды танытып жатырсыздар ғой. Енді әңгімеміздің алқисасын осы АИ театр жайында айтып бастайықшы. Қашан құрылды, құрамда қанша әртіс бар деген секілді? Баста. АИ театры жалпы 2009 жылы құрылды, бірақ 2011 жылы Жан Ауидың «Медея» спектаклімен ашылған болатын, ең алғаш рет. Одан кейін АИ театрының құрамында негізінде қазір қалыптасқан 7 актер бар. Жеті актер, одан кейін артымыздан жалғасып келе жатқан студенттеріміз бар, оқып жатыр әлі. Ал әртістердің басым бөлігі жастар ғой? Біз жастармыз, иә. Үлкен актерлардан, яғни Айгүл Иманбаева апайымыздың өзі, мастеріміз бізге сабақ берген, сол кісінің қолында білім алып, кейін біздің кураторымыз бар, Бағлан Иманғазинов. Сол кісі екеуі бірге оқыған, сол екі үлкен актер бізде. Енді әрине жастар. Москвада бірден құрылған жоқ дейді ғой. Сол секілді театр құрыла бастаған сәтте бір қиыншылықтар болды ма? Сол туралы тоқталып өтсеңіздер. Енді қалай еңсердіңіздер деген секілді. Құрыла бастаған уақытта біз болмадық. Біз ол кезде сүт болдық. Кейін біз оқуға түстік. Оқуға түскен бетте бірінші курстан бастап көріп бастадық біздің театрды. АИ театры, Федра спектаклі қойылды. Медеяны көрдік. Таң қалдық.
Алматыда қойылып жүрт басында спектакльдер. Бастапқыда 2016 жылы біздер Астана қаласына арнайы келгенде оқуға түсуге сол кезде Айгүл Иманбаеваның шеберханасына түстік барлығымыз осы барлығымыз бірге. Сол кезде АИ театр негізі болған біз бірақ құрамында болған жоқ, себебі біздер ол кезде студентпіз, оқу жатырмыз бірінші, екінші курс. Екінші курстан кейін жайлап театрға кіре бастадық, театрда қызмет жасай бастадық, рөлдерді сомдай бастадық. Солай негізі қиыншылық дегенде оқумен бірге болмаса, основном біздерге берілетін тапсырманың барлығы сол оқып жатқан дүниелерді театрға салу ғой, бастапқы мақсат. Әрине енді мамандықтарыңыз ғой бұл, енді театр әртісі дейтін. Дегенмен де оқыған теорияның жөні бір бөлек. Ал сахнаға шығып жүздеген мыңдаған көрерменнің алдында бір қойылымды образға кіре тұрып сомдап беру, ол өте бір жауапкершілікті үлкен іс деп ойлаймын. Осы жағынан бір қандай қиыншылықтар болды сіздерде? Бізде қиыншылық дегенде, біз 2016 жылы келген кезде АИ театры спектакльдерін ұсынып жатты, біз бірақ оның құрамында болмадық. Біз яғни сахна артындағы жұмыстарына көмектестік. Бізге Айгүл апайымыз содан бастатқызып, көріңдер қалай болады, мұның барлығы қалай, сахнаның сыртындағы жұмыстар қалай, соның барлығын көріп, содан кейін сахнаға шықтық біз. Үшінші курстан бастап. Яғни ішкі ондағы жұмыстардың барлығын біліп барып қана шыққан екен. Көріп үйрену арқылы. Қалай жұмыс жасалады, актерлардан бөлек оған көптеген жұмыстар жасалады сахнаның артында. Свет бар, звугы бар, реквизиттері бар, декорациясы бар, барлығына атсалысып, кейін сахнада ойнадық үшінші курста. Қозғалып 5 баян сұлу спектакль. Дегенмен де қиыншылықтар болды басында? Болды. Бірінші рет шыққан кезде болды. Қобалжыды. Қобалжу. Мне кажется, әр адамда болатын нәрсе қобалжу, әр сахнаға шыққан сайын. Эрия ғой, ойнап біткеннен кейін халықтың қошеметіне бөленген кезде шыққан кезде поклон жасап, эйфорияда тұрасың. Біреу сұрақ қойса, а деп жауап, ойын жинақтай алмай тұрасың. Бірінші рет шыққан кезде солай болады. Кейін уже үйреніп кеттік. Бұл сауалды қойып отырған себебім, сіздер де түсінбей қалуларыңыз да мүмкін, біздің көрермендерімізде сауал туындаған шығар, неге дәл осы қиыншылық туындады деп сұрап отыр деген секілді. Өйткені бұған дейін де біз театр әртістерімен де жастар театрымен де сұхбаттасқан болатынбыз. Сол кезде көп аса енді біз қиыншылық болған жоқ, біз бірден сахнаға сіңісіп кеттік деген секілді. Жастар театры, Астанадағы жастар театры ғой. Енді жергілікті театрлар бар, өзге қонақтап келіп жатқан театрлармен де сұхбаттасқан болатын. Сол кезде енді дегенмен де кейін осы бір қиыншылықтың болғанын өздері мойындап жатты. Сол енді осыған байланысты сіздерден де сұрап жатқан ретім. Мәселе мынада ғой, мысалы ол біздер мысалы жекеменшік театрымыз ғой. Жекеменшік театр бұл жерде барлығын қалыптастыратын, қадағалайтын барлығын сол Айгүл апайымыздың өзі. Бүкіл декорациясы болсын, бүкіл спектакль ойнайтын зал болсын, ақша бөлетін болсын, барлығын киім кешекке дейін осы декорацияның киімдері болсын, актерлардың киімдері барлығын қарастыратын Айгүл апайымыздың өзі болғаннан кейін біздер сыртқы жұмысты да ішкі жұмысты да барлығын өзіміз атқарып соны алып шығу, оны жасау, оны көру, білу, ол біз үшін үлкен, былай айтқан опыт дейді ғой, бізге үлкен тәжірибе болды соның арқасында деп ойлаймын. Ал Айгүл апай сол жағынан қатты қарайды бізге. Қатты қарайды. Бірден жоғарыға, биікке шықпас бұрын көріп алыңдар, қалай жасалады әр нәрсе, ол костюм қайдан, оны кім өтіктейді, кім декорацияны құрады, ішкі жұмыстарын кім жасайды, майда шүйде жұмыстар болады ғой сахнаға. Оны халық көреді да оп оңай деп ойлауы мүмкін. Мемлекеттік театрларда басқаша әр нәрсе деп ойлайды. Ол жерде өзінің адамдары болады. Мемлекеттік театрларға барып біз өзіміз костюмді түтіктеп тігіп декорацияны өзіміз құрып жатырамыз ғой. Сол кезде қарап айтады, бізде бұндай емес дейді. Әр ненің жасайтын жұмыстардың өзінің мамандары болады, ал біз театрда барлығын өзіміз жасаймыз. Демек Айгүл Иманбаева өзінің әртістерінен универсал болу талап етеді. Дұрыс. Ол бірінші өзі адам болу, одан соң әртіс болу деп айтады. Енді әңгімемізді әрі қарай осы ұжымдағы әртістер құрамындағы бір атмосферамен жалғастырайықшы. Көңіл күй, мәселен, енді өзге театрларда болады ғой, бір біріне бауыр, тіпті бір бірінің еліне жиі қонақтап барып тұрады, немесе бір бірімен жаңағы көңіл жарастырып отау құрып та жатады деген секілді, осындай атмосфера. Біз енді 2016-та түстік, әлі бірге келе жатырмыз. 8 жылдай төңірегі болып қалды былай қарасаң. Бізде өзімізде бір атмосфера бар, бірақ белгілі бір театрдағы алынған материалға байланысты бөлек атмосфера пайда болады.
ол жаңа материалға байланысты. Абылай өзіміздің атмосферамыз, кәдімгі жастардың атмосферасы. Энергия деген толып тұрады. Бір жағынан жаңа айтып жатсыз, отау құрып деген сияқты. Ондай нәрсе біздің арамызда жоқ. Себебі Айгүл апайымыз да, Бағлан ағайымыз да студент болып келгеннен бастап бізге андай бауырлар, иә, бір үйдің баласы сияқты атмосфераны біздің арамызда құрған болатын. Сол атмосфера әлі. Ал бір ерекше үрдістер бар ма қалыптасқан? Мәселен, кешік келген адам бір киімдер дайындайды деген секілді. Ондайлар болды. Бізде оқып жүрген кезде кешік келген адам 200 теңге төлейді деген болды. Оның бәрін сосын дипломдық жұмыс болды өзімізде. Оқыған кезде соған декорация, реквизит алуға ақша жинап кешіккендерден ақша алатынбыз. Ал қазір ондай жоқ. Оқу кезінде болмаса, студент кезімізде қазір ондай жоқ, қалыптаспаған ондай жоқ. Бізге қазір сенеді Айгүл апай. Бізге тапсырып қояды, біз өзіміз жасаймыз, жинап аламыз, бесеуміз жинап аламыз да ақылдасып, осыны осылай жасайық, мынаны былай жасайық. Яғни қадағалауды қажет етпейді ғой. Басында қадағалайтын бала сияқтысыңдар деп Айгүл апай. Кейін Айгүл апай айта бермекші, айта бермекші деп өзіміз әрқайсымыз. Иә. Енді дәл қазір маған да, тіпті біздің көрермендерімізге де қызық болып отырған шығар. Үшеуіңіз енді достықтың символын көтеріп жүрсіздер. Осы бір достықты сахнада сомдаған кездеріңіз болды ма? Бір үш достың рөлін сомдаған деген секілді. Самархан екеумізде болды, Анель менде болды, біздерде әртүрлі ол актер болған. Махаббат сахнасы, жек көру сақ, дос, сатып кету, сатқын деген секілді. Оны сахнаның үстінде көрсеткенмен өмірде вообще басқамыз біздер. Дос болып жүреміз, дос болып араласамыз, біріміздің үйімізде біріміз қонақ боламыз, ата-аналарымыз, аналарымыз, әкелеріміз араласады, оның бәрі бізде өр қалыптасқан, 6-7 жылдың төңірегі болды, әлі келе жатырмыз бірге. Армандап келдік, бірге армандап жүрміз қазір. Түсінікті. Енді Әмірхан мен Анел бізде қызылордалық, ал бізде Сырым Атырау қаласы, иә. Бір өзге өңірлерден жиналған екенсіздер, енді тіл табысу жағы қалай болды басында? Маған батыстықтардың сөйлеген диалектісі қызық болатын баста. Ең бірінші таста 2012 жылы бардым. Мен ана жаңа батыстың музыкасын тыңдаймын ғой, рэп деген. Тыңдаған кезде ыссы шай дейді, мен тыңдаймын, түсінбеймін, сөйтіп жатақханаға бардым бірінші рет 2012 жылы Астанаға. И ыссы шай құтақандай деген сөздер болады. Иә, құтақандай деген сөздер қызық болады. Мына бізде сырым сөйтіп сөйлейді мысалға. Еще тез сөйлейді, иә. Тіл табысу жағынан ондай қатты не жоқ, қиындығы жоқ бізде. Бәріміз бір-бірімізді орталық Қазақстанға бәріміз бір бас қосып жиналғаннан кейін бәріміз тіліміз сол ортақ болып кетті, үйреніп кеттік қазір таңда. Мысалы өзімде де қазір батысша көп сөйлемеймін, уже үйреніп кеттім ортаға. Яғни орта өзгертіп жатыр ғой. Орта өзгеріп кетті. Енді жабылып барлығы маған жабылып. Мен жалғыз өзім батыстан болып оқып отырған кезде қалған бәрі облыстан болды, әртүрлі өңірден болды. Сол кезде сөйлескен кезде бұлар түсінбейтін мені басында, жынданатын, ашуланатын. Не айтып жатсың дейтін. Кейін уже үйренді. Мен де үйрендім оларға. Қалыптастық сосын. Ешқандай қиындық жоқ. Иә. Ал қазір Қазақстанның төрт түстігінің диалекттері қосылып, бір ортақ бір тіл пайда болған шығар кәсіп. Өз арамызда тіл пайда болды. Иә. Бәрі бар. Кез келген диалект бар. Қай облысының диалектісі болсын, бізде бар. Батыстікі бар, оңтүстікі бар, Алматы облысынікі бар. Ал ендігі сауал, жалпы осы театрға алғашқы қадамдарыңыз қашан және қалай басталды? Осыны енді Анельден бастасақ. Театрға жалпы негізі бәріміз кішкентай кезімізден армандадық қой, бірақ енді дебют деп жатамыз ғой. Дебют қашан басталды? Сахнада спектакль. 3-ші курстан бәріміз бірдей шығып бастадық. 2016 жылы негізінде профессионалды түрде біздің өнерге деген қадамымыз басталды. 2016 жылы 1-ші курсқа түсіп бастағаннан бәріміздікі. Одан кейін ары қарай жалғасын таба берді. 3-ші курстан театрда ойнап бастадық, ары қарай. Егер де оқудағы біздің жұмыстарымызды есептемегенде, былай профессионал тұрғыда сахнаға шығу, АИ театрының сахнасына шығу рөлі болса, бізде бірінші бастаған ол Амархан деп ойлаймын. Амархан, Шынар деген қыздар болды бізде. Қозыкөш Баян сұлу спектаклінде ойнаған. Және жан кімнің менің әйгім өтірікші спектакль болған, сонда тоже көбісі ойнаған. Бізде апай ағайларымыздың қасында шығып, иә, барлығымыз бірге ойнадық. Сол кезде 3-ші курстан бастап уже үлкен сахнаға шығып кеттік. Яғни аға буынның ізін көріп кетті ғой. 3-ші курстан бастап. 3-ші курстан бастап үлкен сахнаға спектакль ойнай бастадық. Ал егер оқудан қарайтын болсақ, бәріміз бір уақытта бастап, 3-ші курстан бастап сахнаға шығып ойнадық. Ал бір сахнадағы ең бір естеріңізде қалған, бір жандарыңызға жаққан образ қандай болды? Ой, көп білмеймін. Мен көп сияқты. Менде, иә, мен өзім
отрицательный кейіпкер дейді ғой, қарама-қайшы кейіпкер. Мен сондай жақсы көрем. Есте қалатындай, халық жек көріп отыратындай кейіпкерлер жақсы көрем. Есте қалатын сол кейіпкерлер ғой негізі. Көбісіне былай жалпақ тілмен, түсінікті тілмен Денизді бәрі көрді ғой, Игіт деп айтамыз. Игіт отрицательный ғой, мен айтамын. Маған отрицательный, иә, бәрін есінде қалатындай мен отрицательный кейіпкерлер жақсы көрем. Менде Шыңғыс Айтматовтың Жан Пида пьесасында спектакль, пьесасы бойынша спектакль қойылды. Менде Обер кейіпкері болды. Мен есімде қалған өте қатты отрицательный кейіпкер болды мен үшін. Есте қалған. Иә, есте қалған. Қиыншылығымен есте қалды. Сен қыз баласың ғой, айта бер. Менде өйтіп бөліп жармаймын рөлдерімді. Барлығы жүрегімен орын алды. Оның ішінде әрине маған көбінесе сахнада жан дүниеңді ақтарып жан дүниеңді үйлесетін кездер болады ғой. Иә, образбен сіздің өзіңіздің жан дүниеңіз. Сондай кездер болады. Ол жаңағы Әмірхан айтып өткендей Жан Пидадағы Гүлімхан болды менің рөлім. Гүлімханның образы баласын қасқыр алып бара жатқан кездегі состояниесі сахнадағы сол бір жағынан қиындығы да бар, бір жағынан өзіме жүрегіммен орын тапты, себебі анау тіптен былай алып келетін эмоцияны, эмоциональный памет деген болады, біз содан алып келеміз. Сахнада жаныңды саласың ғой, прям халыққа бір андай не кетеді ғой, өзіңнен жүрегіңнен шыққанда халыққа бір вибрация барады ғой, сондай чувствовать еткен кайфта сахнада. Сондай кездер болған, және өте қатты ұнайтын маған негізі музыкальный спектакльдер ойнаған ұнайды. Ән айтып жүріп, билеп, ән айтып жүріп ойнап. Мамандығымыз музыкалық драма әртісі. Сонда біз дипломдық жұмысқа Жарғанатты қойған болатынбыз. Жарғанат деген спектакльді. Сонда біз Ерзайыптың ойнадық. Ол маған ғашық жігіт болды. Сондағы ролім ғашықтық үш бұрышы ғой бұл жерде. Мен кетіп қалам, жаңа кейіпкерім кетіп қалады үйден. Сол кезде мен келем. Альфред. Альфред. Сол образ қатты ұнаған болатын. Және қазіргі Бах спектаклі біздің содағы әсем рөлі. Барлық кейіпкерлер. Барлық кейіпкер бәрін айтып айтшықсам қазір. Ойланып отырмын, мен үшін Оберді ғана айтты. Ал Сырымның сомдаған ең үздік бір есте қаларлық образы қандай? Енді мен қыз жігіттерге қарағанда менің образым басқашалау, себебі мен көбіне кішкене комедиялық образдарды сондай кішкене ерекше сондай андай есте қалғандан да қалай бір қызық-қызық қылып есте қалған бір кішкентай болсын үлкен болсын өз сияқты рөлдері шағын болса да андай қызықты қылдырып отырсаң деген секілді. Біздерде Трандоп дейтін спектакль бар, ол дипломдық жұмысымыз болған. Кейіннен үлкен сахнада Ай театрдың қоржынына кірді, репертуарына кірді. Сол кезде Панталоне дейтін образ бар. Бір ана билік туралы айтады, билікте отқан патшаның оң қолы ғой. Сол ана патшалықты жаманда не істейді, ана келтіреді, жамандайды. Ана сіз дейтін өзіңіз әлі кәрісіз, әлі отырсыз, не істеп отырсыз деп ана жерде бүкіл хаустың бәрін келтіреді. Сол жерде Панталоне дейтін кейіпкер ол аузына кейін айтай береді, не бар соны айтай береді, кез келген нәрсені айтады. Қасымда Тарталия дейтін ол әше өте сондай жай еркебұлан дейтін жігіт келу керек болған. Сол жігіт екеуміз бірге партнер боламыз, ханның басын айналдырамыз, келтіреміз, күлкілі қылдырып сонын халыққа жеткіземіз. Но астары өте-өте маңызды, өте үлкен ауыр астар. Сол спектакльмен келгіміз келген, бірақ болмай қалды. Енді осы жерде Анельге енді дәстүрлі сауал жолдайықшы. Қыз баласы мен өнер енді екеуі кішкене алшақтау жатқан сала ғой. Әрине өнерді көбісі түсіне бермейді, оны мойындауымыз керек. Ал театр актер болғаннан кейін бұл гастрольдік сапар да көп болады, яғни өзге қалада үйде көп болмайды деген секілді, және бір түнге дейін созылатын бір кей кезде дайындық жұмыстары болады. Осындай бір қыз баласына қиыншылық тудыратын сала ғой енді. Сіз үшін қалай бұл? Қиындық жоқ бұл да. Қасында. Қиындық. Білмеймін, ондай қиындық туғызған жоқ. Себебі қиындық туғызып жататындары бар. Неге біздің графикті түсінбей жатады. Таңертең жұмысқа кетіп, түнде біз репетиция таңғы 5-ке дейін жалғасып жатады. Сондай кездері түсінбей жататындары бар, бірақ менде емес. Менің басымнан ондай қиындықтар
туған жоқ, себебі оның бәрін келістіруге болатын сияқты. Жалпы өмірде творчествоны да, жеке өмірді де бірге қосып алып жүруге болады. Бұйырса ертең Нартай Бекжанов атындағы драма театрында Антон Чеховтың «Шие бағы» атты. Трагикомедия. Қателеспесем бе? Бізде «Шие бағы» емес. Антон Чеховтың «Шие бағының» желісі бойынша құрылған «Бақ» спектаклі. Ал онда кім қандай рөлді сомдайды? Осыған тоқталайық. Ой, тағы кет. Бұл жерде әрине. Бұл жерде, бізде Антон Чеховтың «Шие бағы» желісімен қойылған «Бақ» спектаклі. «Бақ». Яғни, «Бақ»та екі түрлі мағына беріп тұр. Байқап тұрсаңыз, «Бақ» адамның басындағы бағы және Бақша. Бақша, иә. Бұл жердегі менің рөлім Антон Чеховтың Аниясы, яғни біздің спектакльде Әсем. Есімім Әсем спектакль бойынша. Менің партнерім. Иә, негізі басты кейіпкерлер бізде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, қателеспесем, Жанна Чайкинайтын апайымыз бар. Үлкен осы қаншама театрларда өнер көрсеткен, қаншама спектакльдерде өнер көрсеткен, Қазақстанның кәдімгі ойып тұрып орын алатын үлкен анамыз бар. Сол кісі сол «Бақ» спектаклінің басты кейіпкерін сомдайды. Сол кезде Сезім Ахметовна деп. Иә, Любовь Андреевна, бірақ желісі бойынша Сезім Ахметовна деп ауыстырған болатынбыз. Сол кісінің анасының қызы Аня болып ойнайды. Аты Әсем болады. Спектакльде кезінде соның көптен күтіп жүрген махаббатын білдіре алмай, соның 30 бен 27 жас аралығындағы, былай айтқанда, былай адал махаббатқа ізденіп жүрген Тимур дейтін жігіт бар, Трофимов. Тимур Трофимов. Сол жігіт сондайым, бұл Әсемнің ғашығы болып ойнайды. Махаббат болады, яғни Әсемнің ғана емес, мен Тимурдың ғашығымын. Театрдағы да тоғысты отырған ғой сіздерді. Бір-бірімізге соның ғашығы болып ойнаймыз. Таза махаббат арамызда. Бұған дейін, яғни бір заңсыз махаббат болса, енді осы жолы нағыз махаббат, нағыз ғашықтардың рөліне деген сұрақ қой. Басқа спектакльдерде қолын жете алмай немесе басқаша болып жатса, осы жолы толыққанды бір-бірімізді жақсы көреміз деп айтатын сахналар бар. Менің кейіпкерім Яша, Антон Чеховтың Яшасы. Ал бұл «Бақ» спектаклінде Шәріп деп өзгертілді аты. Сезім Ахметовнаның жаңағы басты кейіпкердегі, яғни Сезім Ахметовнаның қол астындағы көмекшісі. Лакей дейді ғой. Яша бізде Шәріп. Күшті спектакль болады. Толыққанды астарын ашпай ақ қойсын. Себебі ертең келетін көрермендерді бізде шақырамыз. Құпия болсын. Келіңіздер, көріңіздер, әр кейіпкердің ішкі жан дүниесін, ішкі спектакльдегі рөлдерін тамашалауға сіздерді шақырамыз. Арнайы театрға келіңіздер. Біз қазір спойлер айтсақ болады, бірақ қызықсыз. Ертең тамашалап отырған көрермендерге қызықсыз болып қалады ғой. Қосқанда келіңіздер. Өте қызық болады деген үміттеміз. Сағат 3-те. Түсінікті. Осы бір рөлдерді таңдау барысында, яғни образдарды бөліп беру барысында бір қиыншылық туындады ма, әлде керісінше бір образы, мәселен, Сырымға келе қалды деген секілді тез таңдалып кетті ме? Менің ойымша, мысалы, режиссер келді, бізге Ұлан Мырза Қарыпбаев дейтін адамы Қырғызстаннан келген біздің осы «Бақ» спектаклінің режиссері келіп, алдын ала спектакльден мысалы пьесаны таңдаймыз ғой. Біздерде басқа театрларға қарағанда біздер өзіміз ақылдасып таңдаймыз спектакльді, қоятын спектакльді, қандай спектакль қоямыз, қалай қойсақ болады деген мәселелерді өзіміз актерлармен бірге, Айгүл апайымыз бар, Бағлан ағайымыз бар, режиссер, барлығымыз ақылдасып отырып бір ортада сол жерде шешім қабылдап бір спектакльді аламыз. Алғаннан кейін бірден сразу актерлардыға рөлді бермейді. Себебі бірінші біздер әрқайсымыз жеке өзіміздің ойымызбенен сол жерде кейіпкерлерді талқылаймыз. 5 күн бойы, 4 күн бойы, кейде бір аптаға созып кетеді, талқылап, әр образды ашқаннан кейін барып, біздер рөл режиссер соны көргеннен кейін барып бізге рөл береді. Бірақ бізде ондай болып көрген жоқ. Мысалы, Әмірханға бір рөлді беріп, ол оған келмейді, немесе Анельге бір рөлді беріп, ол оған келмейді деген болып көрмеген. Себебі режиссердің көзі, біз әр режиссермен жұмыс жасаған кезде өзіміздің вот не нәрсеге жасаймыз, соның бәрін по максимум береміз. Сол кезде режиссер өзі таңдау жасағанда қателеспейді. Бізде ерекшелік сол деп ойлаймын. Рөлде қателеспеуде. Бірақ процесс уақытында сығады. Иә, процесс уақытында сығады. Жұмыс барысында неше түрлі сәттер болады. Актерлар қызық.
Бізде академия бар ғой, АИ академиясы. Яғни 17 жасқа дейінгі балалар оқиды, 6 мен 17 жас аралығындағы балалар білім алады. Біз сол жақта мұғалімбіз, сабақ береміз. Яғни актерлік шеберліктен, сахна тілінен, ораторлық сахна тілі, вокал и би. Бізде 6-ға дейін, 9-дан 6-ға дейін академияда жұмыс болса, 6-дан кейін сағат 7-де бізде репетиция, таңғы сағат 4-5-ке дейін болды. Осы бақ спектаклін қойған кезде. 8:30-ға дейін болған кезде. Таңғы сағат 3-ке дейін. 20 сағат ұйықтамай репетировать еткен күніміз болды. Премьераға аз күн қалған кезде ұйықтамай бүйтіп. Еще раз один прогон дейді ұлан мырза. Айдан күшін жинап. Кейде таңғы 8:30-ға дейін дайындық болады ғой. Сосын 9-да жұмыс басталады. Жарты сағат премьерына жұмысқа дейін уақыт кетеді. Жұмыста как штык ұйықтаған адам құсап отырасың балалардың алдында. Қонбаған театрымыз жоқ. Біз жеке театр болғандықтан кез келген сахнаны сұрап бізге береді, біз сол жақта қоямыз. Бір апта алғанда бізге беріледі, біз репетиция жасаймыз сол сахнада. Бізге сіңу үшін. Содан кейін таңға дейін жасаймыз да, 3 сағаттан кейін встретимся дейді режиссер, біз тұрамыз да. Осы жерде жатасақ балаға дейміз. Хорошо дейді. И тұрамыз сол жерде ұйықтай саламыз дейді сахнаның үстінде. Тұрамыз, репетиция, сонда кезде. Бұл жерде андай үйге барып қону деген мүмкіндік бар ғой. Себебі ана жерде дайындықтың өзінің қызып тұрған сәті ғой. Ішінде тұр, дайындалып болдың, енді-енді тағы да бір шығарып, ертең керемет шықса екен деген оймен біздер ана сахнаның өзінің кейсі бар дейді ғой. Сол сахнаның кейсін алып отырсамыз да. Сол жерде дайындалып, қонып, ана жерде жыртылып қалған бірдеңесі болсын, төгіліп қалған бірдеңесі сүртіп алып, сонда жұмыстар жасалады да, соның арқасында деп ойлаймын негізі өз басым. Күнделікті сол жұмыстардың жасалуы, жақсы өтуі, сол біздің каждый әртістің вклады деп ойлаймыз, сол сахнаға деген. Бұл жерде 90-а сөзінің толықтай түйіні өнер жолы ауыр жол дегенге келіп тұр ғой. Соған келіп тұр. Ауыр деп те айтқызбас, біз андай жүрекпен, махаббатпен болғаннан кейін, оның бәрі білінбейді. Басқа адамдар түсінбеуі мүмкін, бірақ өзіміз сол шынайы жақсы көріп келгеннен кейін бізге біліне қоймайды қатты. Ата-анамыз келеді кейде, Астанаға келеді. Ол кісілерге де көңіл бөлу керек болады. Біздің график таңнан түнге дейін болады. Таңнан түнге дейін. И біз түнде келеміз, ата-анам сұрайды, сендер не істейсіңдер осы? Қазір сұрамайды. Әрқайсының өзінің бір өнері бар тағы да. Әртістікпен қоса тағы бір хоббиі болсын, бір өнері болсын. Сіздерде бұл жағында қандай қырларыңыз бар тағы да, аша өтсек? Мен ән жазған жақсы көрем. Өзімнің авторлық әндерім бар. Және де мына өзімді как композитор ретінде де көрем, бірақ әзірге емес. Қазір соған жұмыс жасап жатырмын, ақырындап болсын. Бақ спектакліндегі бір композицияны мен жаздым. Бәрекелді. Ертең келсеңіздер, тыңдайсыздар. Алдарыңызда болашақ АИ театрының дыбыс режиссері, композитор деп айтсақ болатын жағдай. Әлемнің. Бұйырса. Көптеген Әмірханның айта кетейін. Әмірхан Оразбақ альбомдары шықты, әндері, өзімнің сүйікті әншім. Әндерімен ауырып кәдімгідей мен өмір сүрем Әмірханның әндерімен, шынымен жүректен орын алатын әндер. Тыңдап көру керек екен ендеше. Менің сол хобби демекші, мен өзім айтам, әттең мен соны бір ән жазатын қасиетім болса ғой, осы уақытқа дейін неше түрлі нәрсе шығушы еді ішімнен. Кейде әнімді орындап жатқан кезде бүйтіп, кейде паптарда, Алматыда өстіп айтамын гитарамен. Сол кезде тыңдап тұрады да, сіз айтасыз ба не бұл әнді дейді, сосын иә деймін, мен бұны баяғыдан бері тыңдаймын ғой. Сонда кезде кәдімгідей приятно болатын. Халықтың көңілінен шыққан бір екі әніңізді атап өтсеңіз. Түн бізбенен, ғашықпын, сен және мен, ағын талай өзгерер деген жағы. Жетім жетті. Бұсқа отырсып бәрін. Бәрекел. Олай. Көп, сен сағынды. Бүкіл репертуарды айтып тастадық. Әмірханның кейбір әндерін тыңдағанда өзім жылап аламын отырып. Енді Әмірхан енді қызылордалық қой, енді Әмірхан туралы айтпағанда кім туралы айтамыз? Әмірхан өзі тек қана әншілік, композиторлық өнер емес, ол суретші. Тоғыз жыл суретшілікте оқыған. Біздерде спектакльдерде, студент кезімізде қаншама реквизиттерге образдық нәрселер істеген кезде Әмірхан айтамыз. Әмірхан
өзінің өнерін паш-паш етіп жүреді. Қағазға салып берем сөйледі. Сахнаны сөйледі. Паш-паш етіп жүреді. Иә. Анайдың өнері көп. Бізде сұрам хордер, дауысы өте мықты. Біздер бәріміз негізі біздер оқуға түскен кезде 11 сынып бітіріп келген қыздар жігіттер бар және де колледжден бітіріп келген қыздар жігіттер бар. Колледжден бітіріп келген қыздар жігіттерінің барлығы әрқайсы әртүрлі мамандықты бітіріп келген болды. Анықтамаса суретте бітіріп кетсе, кейбір қыздар жігіттер вот ағылшын тілінің пән мұғалімі, режиссер, актерлік өнер, домбыра, би, шертер дейтін қазақтың аспабын бітіріп келген олар қыздар болды. Және де баян бітіріп келген жігіттер қыздар болды. Біздерге сонысымен бізге плюс болды деп ойлаймын біздер. Әртүрлі аспапта, әртүрлі постановка қойсақ та биден де ештеңеден де қатты ондай қиналып көрген жоқпыз деп ойлаймын. Жұмыс барысында болмаса, білім жағынан, біліктілік жағынан біздер әлдеқайда бір-бірімізге қолдау көрсетіп, керісінше поддержка беруді деп ойлаймын. Бір-бірімізді толықтырып. Мысалы, өзім Атырау қаласында Жинанов Бисов атындағы халықтық музыкалық колледжін академия бітіргем, ол да академия. Холдир, дирижерлық мамандықты бітірген, нотамен 9 сыныптан кейін түсіп, 4 жылдан кейін осы арнайы өзім арманым орындайын деп Астана қаласына Айгүл апайымыздың, Айгүл Иманбаеваның айы шебер қасына келіп түстім. Сол кезде танысқан қыздар жігіттер қасымда бірге. Сол. Енді хоббиің қандай? Хоббиім әншілік, ән айту, ақын, поэзия жазу. Кейде кішкене шимашақтап жазып қаламмен қағазды алып оқа жазатынымыз бар. Поэзия қылдырып айтқандарыңыз болды. Прозаик деп айта аламыз ғой, демек. Айта аласыз, иә. Білмеймін. Әркім өзінің өнерін кішкене бүйтіп қалады ғой. Сол. Солай. Сол енді бәрі колледждан келсе, мен мектептен келдім. 11-ді бітіріп түстім, иә. Соңғы қоңырауды қоштасып келді. Осы ортадағы әріптестерімнің қасында кішкентайымен. Бірақ ұқсаймыз. Еркесі еркелеп жүрем бәріне. Бірақ енді мен мектеп кезінде, мен Шелде туылдым, Қызылорда қаласының. Осында музыкальный школа бар ғой, әуез мектебі. Сода оқыдым, музыкальный школада оқып, вокалмен айналыстым, домбыраға қатыстым. Би, негізі би билегенде ән айтқанды жаным сүйеді. Қазір финансист. Ендеше болашақта трио көріп қалуымызда әбден мүмкін десеңіздерші. Мүмкін. Енді керемет әсерлі сұхбат болып жатыр. Енді дәл осылай әңгіме дүкен құрып отыра беруге бармыз дегенмен де бізге берілген эфир уақытын ескеруіміз керек, яғни тікелей эфир болғаннан кейін. Енді сұхбатымызды қорытындылай келе біздің көрермендерімізді ертеңгі болатын қойылымға шақырам десеңіздер, мархабат. Ертең бұйырса келіңіздер. Нартай Бекжанов атындағы Қазақ музыкалық драма театрының сахнасында қойылады Бақ спектаклі. АИ театры сіздер үшін келіп, өзінің жаңағы спектаклін ұсынып отыр сіздерге. Ұнайды деген үміттеміз. Өте мағыналы, ой салатын қойылым болады. Келіңіздер, күтеміз сіздерді. Күтеміз. Сағат 15:00-де спектакль ұсынылса, одан кейін 19:00-де біздің Айгүл Иманбаева апайымыздың жеке шығармашылық концерті болады. Келіңіздер. Иә, қадірменді көрермендер, бүгін бізде қонақта болған АИ театрының әртістері. Бұл жерде Анель Төлегенова, Сырым Есенғалиев және Әмірхан Оразбақ. Сіздерге көптен көп алғыс айтамыз, студиямызға келіп осындай әсерлі, көңілді сұхбат құрғандарыңызға. Ертеңгі болатын қойылымға шығармашылық табыс тілеймін. Барлығын ойдағыдай өткерулеріңізге тілектеспіз. Тағы да Сыр еліне қош келдіңіздер дейміз. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Сіздерге де рахмет. Келіңіздер. Бар ас
асқар бие көрген алтын алтайым тарбағатайым мәңгі құлпыра бер өлке Хабар соңында әдеттегідей кино сүйер қауымға арнай әзірлеген бейне сюжетіміз бар. Бұл жолы кино әлемінің үздік туындыларына тоқталдық. Ендеше назарларыңызға киноиндустрия тарихындағы ең табысты фильмдер топтамасын ұсынамыз. Қара пантера. Табысы 1 миллиард 346 миллион 913 мың 161 доллар. Marvel Studios компаниясының 18-ші фильмі ақш тарихындағы табысты фильмдер топтамасына кіреді. Фильм желісі бойынша Чаланың өз еліне келіп таққа отыру жайлы баяндалады. Алайда таққа отыруға Чалаған үміткер емес болып шығады. Сол себепті экшн жанрындағы Қара пантера киносында таққа талас көрініс табады. Пришло твое время. Show me my respect and bow down. Только тебе решать, каким правителем люди тебя запомнят. Иди до конца. А когда я отступал? Кек алушылар, Альтрон дәуірі. Табысы 1 миллиард 405 миллион 403 мың 694 доллар. Marvel Studios компаниясының 11-ші фильмі де кассалық кино картиналардың көшінде. Шит үйімі жойылғаннан кейін Тони Старк әлемді құтқаратын бағдарлама Альтронды ойлап табады. Алайда бұл ойы геноцидке әкеліп соғады. Это все, на что ты способен! Ну что, доволен? Это все, на что я способен. Именно так и задумывалось. Все ваши силы против моих. Ну, и как вы меня остановите? Ну, как сказал мудрец... Все вместе. Форсаж 7. Табысы 1 миллиард 516 миллион 45 мың 911 доллар. Жылдамдықты сүйетін Доминик Торетто командасы жайлы фильмнің 7-ші бөлімі. 6-шы бөлімнің басты зұлым кейіпкері Оуэн Шоудың ағасы Декард Шоу бауырының кегін алуға аттанады. Фильм 17 күнде 1 миллиард ақш долларын жинады. Доминик Торетто, мы пока не знакомы. Но ты меня узнаешь.
Похоже, Лондон нас так просто не отпустит. Помни Шоу и на Шоу. Так это его большой злобный брат. На нас идет охота. Последняя гонка. Вот это я понимаю. Кек алушылар. Табысы 1 миллиард 518 миллион 812 мың 988 доллар. Marvel Studios компаниясының 6-шы фильмі. Жердің ең үздік супер қаһармандары бірігіп, Локи мен Читаури әскеріне қарсы тұрады. Бірақ ол оңайға соқпайды. Фильм 19 күнде 1 миллиард ақш долларын жинады. И это он называет вечеринкой? Доктор Беннер, самое время сейчас набраться злости. Это и есть мой секрет. Я зол постоянно. Дәуірінің әлемі. Табысы 1 миллиард 671 миллион 713 мың 208 доллар. 1993 жылы көрерменге жол тартқан динозаврлар жайлы фильмнің 4-ші бөлімі. Фильм 2015 жылдың 2-ші табысты фильмі болды. Фильм сюжеті бойынша ғалымдар жаңа динозаврдың жасанды тұқымын ойлап табады. Алайда жасанды тұқымнан пайда болған мақлұқ өте ақылды болып шығып, жыртқыштар паркінде бұрын-соңды болмаған жағдайға келеді. Фантастикалық фильм 13 күнде 1 миллиард ақш долларын кассаға құйды. Всего за 10 лет генетических исследований мы узнали больше, чем за целый век раскопок. Перед нами открылись невиданные горизонты. На свет появилась первая генетически модифицированная особь. Кек алушылар, шексіздік соғысы. Табысы 2 миллиард 48 миллион 359 мың 754 доллар. Marvel Studios компаниясының 19-шы фильмі. Фильм Кек алушылар тетралогиясының 3-ші бөлімі. Фильмде ғаламның ең күшті қолбасшысы Танос алапат күшке ие алыстасын іздеуге шығады. Алайда оның жолында кек алушылар мен галактика сақшылары қарсы тұрады. Фильм 11 күнде 1 миллиард ақш доллар табысқа кенелді. Своё время вы познаете горечь поражения. Когда свято веришь, что твое дело правое, но проигрываешь войну. Одни трепещут, другие бегут. Судьба настигает всех. Жұлдыздар соғысы. Күштің оянуы. Табысы 2 миллиард 68 миллион 223 мың 624 доллар. Әйгілі Жұлдыздар соғысының 7-ші эпизоды. Фильм 2015 жылдың ең табысты фильмі, және ақшта 936 миллион доллар табыс тауып, ең көп табысты кино туында танды. Фильмде империя күлінің Сноук пен оның оң қолы Кайло Рен бастаған жаңа тәртіп атты зұлым галактикалық мемлекет құрылады. Оған тек Альянс қана қарсы тұра алады. Фильм 12 күнде 1 миллиард ақш долларын жинады. Начатое тобой. Ходят легенды о том, что было. И все правдивы. До единой. Титаник. Табысы 2 миллиард 187 миллион 463 мың 944 доллар. Джеймс Кэмеронның әйгілі апатқа ұшыраған кеме жайлы оның ішіндегі екі жастың махаббатын паш еткен фильмі. Осы фильмнен кейін Леонардо Ди Каприо әлемге танымал болғанда. Thank you.
Держись! Не отпускай меня! Кек алушылар, ақтық соғыс. Табысы 2 миллиард 238 миллион 487 мың 426 доллар. Кек алушылардың таныспен ақтық соғысы. Фильм Marvel Studios компаниясының 22-ші фильмі. Кинокартина бар болғаны 5 күнде 1 миллиард, 8 күнде 1,5 миллиард, 11 күнде 2 миллиард жинады. Что все в прошлом, но не для нас. Если есть даже малейший шанс, мы обязаны ради тех, кого с нами нет, попытаться. Попытаться. Любой ценой. Любой ценой. Любой ценой. Ал бүгінге дейін ең табысты фильмдер топтамасын көшін бермей келе жатқан кино «Аватар». Табысы 2 миллиард 787 миллион 965 087 доллар. Джеймс Кэмеронның болашақ тақырыбындағы фильмі. Фильмде көк гуманоидтардың адам денесімен байланысуы айтылады. Фильм жоғарыда айтылған «Титаник» фильм ұстанған аз ғана уақытта көп кассалық қор жинаудың 12 жылдық рекордын бұзды. Және осы уақыт аралығында 2 миллиард доллар табыс тапқан тұңғыш фильм атанды. Вы на Пандоре. Видели бы вы свои рожи. Тут имеется местное население, Нави. Их очень трудно убить. Вот почему мы здесь. Этот серый камушек идет по 20 миллионов за кило. Их деревня стоит на крупнейшем месторождении. Им придется переехать. Эти дикари ставят под угрозу нашу операцию. Мы на пороге войны, и вы должны найти дипломатическое решение. Әлемне дегенше қарашаның да соңғы кезеңдерін өткерудеміз. Санаулы күндерден соң көктеммен қоштасып, қыстың алғашқы айына қадам басамыз. Әсілінде желтоқсан үзілісі көп ай, сондықтан біз қазақстандықтар желтоқсанда неше күн демалатыны турасында таңдық ақпар әзірлеген едік, экранға зер салайық. Биылдан бастап желтоқсан айындағы мерекелер санының қысқаруына байланысты демалыс күндері де азайды. 2012 жылдан бері аталып келген 1-ші желтоқсан тұңғыш президент күні биылдан бастап мемлекеттік мереке статусынан айырылды. Бұл күн мемлекеттік рәміздер күні, алғыс күні және қоғамдық маңыз бар жоғары әлеуеті бар өзге де күндер секілді мерекеленеді. Сондықтан бұл күні қазақстандықтар демалмайды. Биыл 16-ші желтоқсан жұмаға тұспа-тұс келеді. Демек, қазақстандықтар тәуелсіздік мейрамына орай 3 күн демалады. 16-шы, 17-ші және 18-ші желтоқсан. Осылайша қазақстандықтар желтоқсанда 10 күн демалады. Көзқарақты көрермен, хабарымыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Ертең дәл осы уақытта Төлеарнаның тікелей эфирінде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Көріскенше күн жақсы, аман болайық, бар болайық.